Құрметті да қадірлі менің аяулы ұстаздарым, Зәуре Қайырқызы мен Жамал Жексенбайқызы, бүгін біз сіздермен 1 наурыз алғыс айту күніне кездесіп отырмыз. Сол сіздердің уақыттарыңызбен, адал күш-жігерлеріңізге, бізге берген тәлім-тәрбиелеріңіз үшін шын жүректен тағзым етіп, үлкен рахмет айтамын. Ұстазым сөзі асыл баға жетпес, әр сөзін жылы жүрсе де дәмі кетпес, шәкіртін баласындай құрмет деген ұстаздарым, мың алғыстар сіздерге жетпестей отыра. Сіздерге тек қана жақсылық тілеймін, амандық тілеймін, сол дендеріңіз сау болып, осылай жүре беріңіздер. Енді өздеріңіз туған елге, жерге деген бір ауыз лебіздеріңізді білдірсеңіздер. Деймін, ауылда тек жақсылық болсын. Сонымен қатар аудан әкімдері мен ауыл әкімдеріне көп рахмет айтамыз. Осындай бізге қызмет жасап, ауылды көркейтіп жатқанға алғысымыз шексіз. Рахмет. Енді Сәуле ауылы туралы айтатын болсақ, бұл бұрыннан өркендеген Өзайханның қара жолы өткен ауылдың жанынан. Сол Абылайхан бұл жерді Байдалы биге берген. Содан кейін дені ауылдың, дені Қаске батырдың тұқымдары ұжымдастыру кезінде көптеген байлар мен билердің ауылдары көшіп келген. Содан 17-18 ғасырдың өзінде бұл ауылда Семей, Омбы, Ресейдің үлкен ірі қалаларына жіберіп балаларын оқытқан. Сондықтан да Сәуле орта мектебінде бертін келеді, өте тірек мектеп болып, сондай білімді жастар көп шыққан. Республикалық, облыстық олимпиадалар мен әртүрлі өнер жарыстарында алдыңғы орындардан көрінген. Еліміздің жастарына өте қуаныштымыз. Олар кетіп қалмай ауылда қалып, ауылды өркендетіп отыр. Көптеген кәсіптер ашып, жан-жақта әр жерде еңбек етеді. Олар ауылымызды әсіресе өркендетіп отырған өте қатты қуаныштымыз. Еліміз өркендей берсін. Жақсы, рахмет. Осылай уақыттарыңызды бөліп, осы кездесуге келгендеріңізге. Сол бар болыңыздар, аман есен жүре беріңіздер. Әмин, рахмет.